Снимать, отставить. Отставить, снимать. Снимать, отставить. Армысыздар, назарларыңызға Прага студиясынан Азат Ньюс жаңалықтарын ұсынамыз. Қазақстан мен жер жаханда бүгін болған маңызды оқиғаларды бізден біліңіздер. Бүгін Астанада Сирия бейбіт келіссөзінің 11-ші кезеңі аяқталды. Келіссөз кеше басталған. Астанадағы әріптесі Мәди Бекмағанбет 2 күн бойы жиынды бақылап, сайтымызға жаңалық беріп отырды. Қазір оны тікелей байланысқа қосып, келіссөз қалай аяқталғанын сұрайын. Мәди, Сириядағы ахуалға байланысты тараптар қандай келісім жасасты? Бұл жолғы келіссөз бұрынғысынан ерекшеленіп, түске таяу аяқталды. Жалпы кепіл елдер Сирия аумағында химиялық қаруды қолдануды айыптап, ондай ақпарат шыққан жағдайда халықаралық ұйым химиялық қаруға тыйым салу жөніндегі халықаралық ұйыммен бірлесе отырып тексеріс жүргізу жайында келісті. Қазақстанның сыртқы істер министрі Қайрат Әбдірахманов таныстырған бұл құжатта Ресей, Иран, Түркия Сирияда тұтқынға кепілге түскен адамдармен алмасу және іс-түссіз жоғалғандарды іздестіру және Иордания, көршілес Иордания, Ливан, Түркия сынды елдердегі сириялық босқындарды елге қайтаруға жағдай жасау жөнінде және тағы басқа мәселе жөнінде келісімге келді. Дәл осы босқындарды елге оралту жөнінде Ресейдің делегациясының жетекшісі Александр Лаврентьев батыс елдеріне де ұсыныс жасағанын айтады. Естеріңізге сала кетейік, Сирияда соғыс басталғалы жүздеген мың сириялық жерорта теңізден асып Еуропа елдеріне босып кеткен еді. Лаврентьевтің пікіріне назар салсақ. Лучше разработать механизмы оказания содействия. Батыс елдерінде өмір сүруіне жағдай жасап, қаржы жұмсағаннан гөрі босқындардың елге оралу механизмдерін қалыптастырған дұрыс. Бұл тиімдірек болар еді. Батыс елдеріне түсетін салмақты азайтуға септесер еді. Бірақ өкінішке қарай мұндай уәждеріміз жауап таппады. Батыс елдерінде босқындардың потенциалын басқа мақсаттарда пайдалану ойы болуы мүмкін. Потенциалы сирийских беженцев, которые сейчас проживают на территории этих стран. Мәди, бұл құжатпен Сирия үкіметі мен қарулы оппозиция өкілдері келісті ме? Сирия үкіметі мен оппозиция өкілдері жалпы декларацияның мәтінімен келіседі. Бірақ та олар жиыннан кейін болған баспасөз мәслихатында кейбір кепіл елдердің алдында уағдаласқандағыдай міндеттемелерді орындамай отырғанына айтып, бірін-бірі де айыптап кете барды. Мәселен, Сирия үкіметінің өкілі Түркияның Сириядағы деэскалация аймақтарына алдын ала айтылғандай полиция жасақтарын емес, әскерилерді әкеп оккупациялап отыр деп айыптады. Ал Сирия оппозициясы Сирия үкіметі мен Иранды деэскалация аймақтарында оқ атпау жөніндегі уағдаластықты жиі бұзатындығын айтты. Жалпы бұл екі тарапта осы келісімге байланысты пікірін Сирия оппозициясының өкілінің пікіріне ұқсас. Соны тыңдап көрсек. Шындығында Башар Асадтың режимі саяси шешімді қаламайды. Олар тек әскери шешім іздейді. Сонымен, Мәди, бүгінгі 11-ші кезең осымен аяқталды. Енді ақпаратыңа көп рахмет. Біз хабарымызды ары қарай жалғастыра берсек. Бүгін ондаған адам Астанадағы президент әкімшілігі және премьер-министр кеңсесіне келді. Олар Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев басқаратын қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Ғабит Байжановпен кездесіп, арыз шағымдарын айтпақ болды. Ал кездесуден ақпарат таратуға барған азаттық тілшілерінің жұмысына полиция кедергі жасады. Снимать, отставить. Отставить, снимать. Снимать, отставить. Руки уберите от камеры. Снимать, отставить. Руки от камеры уберите. Говорю, иди вам. Снимать, отставить.
Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген азаматтардың шағымы әр түрлі. Бұл кездесуге олар бір ай бұрын жазылған. Қабылдаудан шыққандардың сөзінше, оларға мәселелерін айтуға 7 минуттан берілген. 77 жастағы Өскемен қаласының тұрғыны Владимир Тарасовтың ұлы 5 жыл бұрын Моншада қайтыс болған. Әкесі тергеу құжаттарына сілтеме жасап, ұлым жазатайым емес, кісі қолынан қаза тапты деп есептейді. Астанаға 18-ші рет келдік деген ерлі-зайыпты Тарасовтар әділет министрі жоғары сот төрағасы сияқты құзырлы орган басшыларымен кездесуді талап еткен. Мы доведены до отчаяния. Отчаянные люди делают. Бізді ашынатын жағдайға жеткізді. Ашынған адам ашынған әрекет жасайды. Бізді қабылдамаса, жоғары сот кеңесінің немесе Қазақстан Республикасының жоғары сотының шарбағына өзімізді шынжырлап тастаймыз. Суда Республика Қазақстан. Ал Грузияда сайлаудың екінші туры аяқталып, билік қолдаған кандидат сайлаушылардың 60% дауысына ие болып жеңіске жетті. Салома Зурабишвили Грузияның алғашқы әйел президенті. Еуропада туып өсіп, сонда қызмет еткен кейін еліне қайта оралған Зурабишвили туралы не білеміз? Грузиядағы сайлау қалай өтті? Аян Қалмұрат айтып берсін. 2012 жылдан бері бәсекелестерін сенімді жеңіп келген билік партиясы үшін бұл жолғы сайлау оңай болған жоқ. Билік қолдаған тәуелсіз үміткер Саломе Зурабишвили алғашқы турда аз ғана басымдықпен алға шығып, екінші турда біріккен оппозиция кандидаты Григол Вашадзеден 20% көп дауыс жинады. Қоғамның дамуына алға жыл жуына тосқауыл болған өткенімізді енді артқа тастадық. Бағытымыз азаматтары тең құқыққа ие, еркінде бейбіт Грузия. Ал мақсатым бүгін маған дауыс бермегендермен диалог орнату. Алпыс алты жастағы Зурабишвили Францияда туған, 30 жылдай сонда дипломат болып істеген. 2003 жылы елге келіп революциядан соң Михаил Саакашвилидің қолдауымен министр болған. Бірақ сайлау алды кампаниясы кезінде 2008 жылғы Кремль провокациясына қарумен жауап берді деп Ресей мен Грузия арасындағы жүздеген адам қаза тапқан әскери қақтығысқа Саакашвилиді кінәлады. Сайланған кандидатты Мәскеуге жақын деп айыптағандар көп. Зурабишвили батыспен де Мәскеумен де тең қатынаста болуды қалайды. Ал жеңілген оппозиционер кандидат Вашадзе керісінше батыспен жақындасып Кремльмен қатаң саясат ұстануды қолдайды. Ол билікті сайлауды бұрмалап заңды өрескел бұзды деп айыптаған. Ұят болды. Үкімет сымақтың масқарасына куә болдық. Билік амал не өзіне артылған сенімді жоғалтып алды. Қазір шетелде тұратын экс-президент Саакашвили Вашадзен ашық қолдаған, ал сайлау нәтижесі белгілі болған соң Грузиядағы дауыс беруде заңбұзушылық көп болғанын мәлімдеп, жұртты жаппай бейбіт шеруге шығуға шақырды. Бұл Грузия президентінің ел азаматтары төте дауыс беру жолымен таңдайтын соңғы сайлау болды. 2017 жылы конституцияға енгізілген өзгерістерге сәйкес 2024 жылдан бастап президентті парламент тағайындайтын арнаулы сайлаушылар алқасы сайлайды. Аян Қалмұрат, Азамат Шаңқатов, Азат Ньюс. Қазақстандықтарда әлеуметтік желіде осы тақырыпты талқылаған екен, назар аударайық. Бәріңе сәлем. Грузиядағы президент сайлауы аяқталып, онда бірінші рет әйел кандидат жеңіске жетті. Желіде көбі Жылбек Сембекұлы сияқты Грузия қалаған адам сайлай алатын қандай бақыт еледі деп отыр. Қазақстанда бұндай сайлауды көрмегелі қай заман болды дейді ол. Руслан Түспеков Саломе Зурабишвилиді алты тіл білетін Колумбия университетінің түлегі екен депті. Тоғас Байжігітте елді білімді адамдар басқарған жақсы, шала сауаттылар билікте қонжиып отырып алады деп жазып қойды. Күлімжан Қали де грузин халқына тәнтімін, бізге де осы жұғысты бола берсін деп отыр екен. Айтпақшы, желде автобус ұрыларын ұстап жатқан полицейлердің видеосы тарап кетті. Соны бір көріп алсақ. Двое гражданников, говорит, поймали на месте. Ну как-то так у нас правоохранители работают. Молодцы ребята. Енді көбі біздің полицейлер 80 мың теңге айлық үшін тәуекелге барып жүр деп тәнті болып жазып жатыр. Бірақ Самат Жүстаевқа ұқсап, бүгін ұстаса ертең ақ жібереді деп полицейлерге сенбей отырғандар да бар. Айжан Мұханғалиева болса, оларға айыппұл салып босатып жібереді ғой. Бұндай көзбояушылыққа сенбеу керек деп айтыпты. Сонымен бүгінге осы. Азаттықтың желдегі парақшаларына лайк басып, пікір жаздыруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше. Бүгін қарашаның 29-ы халықаралық құқық қорғаушы әйелдер күні. Фронтлайн құқық қорғаушыларды қорғау қоры былтыр әлемде 44 құқық қорғаушы әйелдің кісі қолынан қаза болғанын айтады. Осы ретте халықаралық батыл әйел сыйлығының иегері құқық қорғаушы Айман Омаровамен сөйлесіп, Қазақстандағы әріптестері туралы пікір сұраған едік. Қорқа-қорқа батыр болдым деген сол.
Неге десеңіз, заман өзгеріп кетті. Әйелдерге зорлық-зомбылық көбейіп кетті. Сол үшін әйелдер өздерін-өздерін қорғау үшін өз сияқты адамдарға, өз сияқты әйелдерге келіп көмек сұрайды. Неге десеңіз, мысалы, менен сұрайды, мен әйел болғаным, менен сұрайды. Ал ер адамға барса, ер адамдар көп түсінбейді. Полиция қызметкерлері де түсінбейді, сотта да түсінбейді. Көбінесе жаңа ер адамның сөзін сөйлеп тұрады. Сол үшін әйелдер мәжбүр болып атыр сондай. Сол үшін біздің енді көріп атырмыз әйелдердің арасында да сондай құқық қорғаушылар бар екен деп. Оны көрінбейді деген сол дисбаланс деген сол. Құқық қорғаушының көбі, мысалы, тек қана өзінің емес, өзгенің де құқықтарын қорғайды. Немесе елдің құқығын қорғайды. Мысалы, бір әйелді қорғап отырып, соның ішінде жаңа ісінде бір мысалы заң бұзушылық болса, ол тек қана ол іс туралы айтпайды, ол басқаларды да айтады. Басқа адамдарда да осындай, басқа елдердің де осындай құқықтары бұзылып атыр деп, соны қоғамға айтып, соменен күреседі. Қазақстандық көктем ЛГБТ порталы елде жыныстық азшылық өкілдеріне қысым барын оларды қоғамнан бөліп қарау, жек көру әлі де басым екенін айтады. Порталдың есебінше жыл басынан бері гей, лесбиян, бисексуал және трансгендерлерге қарсы 40-тан аса қылмыс жасалған. Белсенділер қылмыс санын порталға келіп түскен хаттар негізінде есептеген, олар айтылмай қалған заңсыздық бұдан көп дейді. Заң бұзушылықтарды сараптай келе портал редакторлары қылмыстық кодекстің кемінде 14 бабы бойынша қылмыс жасалғанын айтады. Оның арасында суицидке итермелеу, денсаулыққа қасақана зиян келтіру, балағаттау және қоқан-лоқы көрсету баптары бар. Көктем белсенділері Қазақстанда миллионнан астам ЛГБТ өкілі барын айтып, билік оларға қарсы қылмысты арнаулы есепке алуы отырып тиіс дейді. Эти 44 случая, они вершина айсберга. Это происходит каждый день, люди каждый день находятся под угрозой. Они не могут обратиться в полицию, потому что они боятся в первую очередь той же самой полиции, что полиция станет их шантажировать, что полиция раскроет их идентичность или сексуальную ориентацию. Бүгін Астанада Дүниежүзілік банктың Қазақстан экономикасына қатысты есеп жарияланды. Құжатта Қазақстанда 2018 жылдың алғашқы жартысында экономиканың өсуі бәсеңдеген, дегенмен мұнай секторының арқасында алда бұл көрсеткіш жақсарады деген болжам айтылған. Қаржы секторы енді ғана қалпына келіп жатыр деген сарапшылар Қазақстандағы екі ірі банктың бірігуімен шағын үш банктің лицензиясынан айырылуын атап өткен. Есепте банктердің несие беруі азайғаны, ал оған банк пен корпоратив сектордың әлсіз тұстары себеп болған айтылады. Президент Нұрсұлтан Назарбаев биыл күздегі жолдауында банктерді қолдауға 2 миллиард долларға жуық қаржы бөлуді тапсырған. Бірақ банктер несие берудің орнына өтімді активтерді жинаған. Сондай-ақ доллармен несие алушылар саны өткен жылмен салыстырғанда 5%-ға төмендеген. Дүниежүзілік банк Қазақстандағы кедейлік деңгейі соңғы 2 жылда төмендеген, бірақ экономика әлсіреген соң кедейлік шегінде қалғандардың саны да күрт көбейіп кеткенін айтады. Ал Киев пен Кремль арасындағы Порошенко басқыншылық, Путин арандату деп бағалаған дау ұшығып барды. Азов теңізіндегі жанжалға енді НАТО да араласуы мүмкін. Толығырақ алдағы материалда. Украина президенті Петр Порошенко НАТО-ны Азов теңізіне кемелерін жөнелтуге шақырып, Украинаны қорғауын сұрады. Неміс басылымына берген сұхбатында Порошенко Еуропа елдері Керчь бұғазындағы жанжалдан соң белсенді қимылдап, Ресейге салған санкциямен Украинаны әскери жағынан қорғауды күшейтеді деп үміттеніп отырғанын айтты. Сұхбатта Порошенко біз Ресейдің басқыншы саясатын қабылдай алмаймыз, әуелде Қырымды алды, сосын Украинаның шығысына кірді, енді Азов теңізін алғысы келеді дейді. Украина билігі Түркиядан Босфор бұғазын Ресейдің әскери кемелері үшін жауып тастауды да сұрады. А как должны действовать пограничники? Алайда Путин қара теңізде жанжалды Украинада өтетін президент сайлауы алдында Киевтің ұйымдастырып отырған арандату деп бағалады. Ол Порошенконың рейтингі төмен, сондықтан алдағы сайлауда бәсекелестеріне кедергі келтіруге тырысып жатыр деді. Поэтому нужно что-то делать. 25 қараша күні Керчь бұғазында Ресей әскерилері Украин кемелерін атқылап, бірнеше сарбаз жараланған. Ресей Украин кемелерінің территориясына заңсыз кірді деп айыптаса, Украина кемелердің бұл аумақтан өтетіні алдын ала ескертілгенін айтып, Ресей әрекетін бассыздық деп атаған. Азов теңізі Ресей 2014 жылы аннексиялап алған Қырым түбегімен Ресей және Украинаның құрлықтағы территориясын бөліп тұр. Керчь бұғазы Қара теңізден Азов теңізіне жалғыз ғана өткел. Бүгінгі айтарымыз осы, өзге де маңызды әрі қызықты ақпаратты сайтымыздан оқи аласыздар. Азаттықтың әлеуметтік желідегі парақтарына да жазылуды ұмытпағайсыздар. Ертең қайта жүздескенше, аман сау болайық.